Түрмеден босап шыққанына бірнеше сағат болған Кенжебек Әбішевпен кездесуге алматылық белсенділер келді. Шашу шашты, қалжыңдасты, бір-біріне көңілдерін өлең жолмен білдірді. Үмбетәлідей ауылың, қарсалған мынау қауымың, аман есен келдің бе, Кенжебектей бауырым. Әбішев билікті сынайтын пікірін әлеуметтік желіге жариялап жүрген. Бұдан соң 2018 жылы ол және тағы екі серігі терроризмді насихаттады деп айыпталып, 7 жылға сотталды. Кейін жазаның 8 айын қысқартты, белсенді өзіне тағылған айыпты мойындамайды. Егер тергеудің шындығына сенетін болсақ, сол қара туды ілдіп, сол маска киіп, қару ұстап, сол жихатты түсірген жігіттер бар, олар жүр. Олар не қып ұстамайды мысалға? Олар негізі қазір біздің халқымызды қауіп төндіруі мүмкін. Ол ұсталмайды, неге ұсталмайды, қамылмайды. Сол үшін ол бұл тағы бір дәлелі. Өздерінің қылмысты қолдан жасалған. Қолдан жасалған, ойдан шығарылған. Бірақ соған қарамай күшпенен заңды белден басып, мінекей бізді қамап ұстады. 4 жыл терроризмді үгіттедіңдер, насихаттадыңдар деп, осылай жалған жаламенен, бірақ әйтеуір шыдап шықтық. 55 жастағы Әбішев Алматы облысында тұрады, 4 баласы бар. Сотталарға дейін әр жерде жұмыс істеген. Ақиқат айтылмайтын елде, әділдік болмайды. Әділдік болмаған елде, заң да тәртіпте жоқ. Кенжебек Әбішев жазаның 2 жыл 4 айын бостандығы шектелген күйі үйінде өтейді. Онымен бірге сотталған 3 адамның бірі Алмат Жұмағұловта 2 апта бұрын шартты жазамен босаған. Ал 3-ші адам әлі қамауда. Құқық қорғаушылар 3-үнде саяси тұтқындар тізіміне қосқан, алайда Қазақстан билігі елде саяси тұтқын жоқ деп есептейді. Маншыға Саудай, Санат Нұрбеков, Азат Ньюс.